Жерден қарекет еткен кезде бірген Аллаға салауат ет дейді. Раббым 18 мың ғаламды жаратқан жаратушы тәңірім екеуіңізге ұзақ ғұмыр берсін. Мынау әрқашанда қосылған қосағыңмен қосаған, мына алған келіншегің көргенді текті жердің қызы екен, келін бала келген қадамыңа гүл бітсін. Әрқашанда шаңырақтарыңыз биік, керегелеріңіз кең, алтын босағаларыңыз берік болсын. Ұлдарыңыз ұяға, қыздарыңыз қияға қонсын. Немере, шөбере, шөпшек, немене, туажаттарыңның қызығын көріп, мәңгілік жасаңдар екеуіңіз. Тіл көзден Құдай сақтасын. Дұшпандардан Құдай сақтасын. Семьямызда дұшпандар бар. Сосын Сәкен, ықтият бол, мына келіншегіңді көздің қарасындай сақта да мәңгілік жасаңдар. Келін бала еңкейгенде егіз, толатқанда тоғыз туып, осы Қаракөсенің ұрпағын көбейт. Сәл нәрсеге ұрысып кетіп қала бермей. Бәрі қайта дәңгелдей. Өз басымыздан өткен да шақша бастан. Қашанда қайда десеңіздер де ерін сыйламаған келіншек, жерде ерін сыйламаған әйел есікте қалады дейді. Тұрмысқа шыққан соң барған жеріңізге, келген жеріңізге келін бала тастай батып, судай сіңіп, ұршықтай үйіріп алып кет. Әмин. Біреудің дала жатқан баласы жоқ айналайын. Анақа мынақа барып, бір бай жетеді, бір басқа. Сен де інішек, Сәкен, біреудің өрімдей қызын алдың ба, алтынға қаптап, күміске қаптап қой. Екі сиыр алсаң үйің айран, екі қатын алсаң үйің ойран. Так что мына қыздың көзіне шөп салмай, мәңгілік жаса қыз жібекпен. Төлеген, екеуі бақытты жасасын, қыз жібекпен Төлеген. Әумин. Екі жан керек емес бұл жерге. Тағы да бір ақсақал. Тағы бір әдемі баталарымыздан. Әдемі, тағы бір бата. Ей, қатын алсаң ақсарының зорын ал дейді. Я болмаса бидай реңді қара торын ал дейді. Тіл болмаса жуас әйел ал дейді. Жүндеуге жақсы. Көргенді текті жердің қызын ал, Сәкенжан. Ата-анаңа қызмет қылатын болсын. Андай қыздар керек емес. Екі ерні помидор, екі аяғы коридор.